Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қатысты сын көп. Әсіресе елорда тұрғындары жүйенің дұрыс жұмыс істемейтініне наразы. Бір ғана жылдың ішінде 2,5 мыңға жуық шағым түскен. Олардың 86%-ы дер кезінде көмек ала алмадық деп ашынады. Бұдан бөлек халықты мәмске тіркеу шарасы да нашар жүріп жатыр. Қала тұрғындарының 77%-ы әлі күнге дейін сақтандырылмаған. Біздің емдеу мекемелерінің біразында кредиторлық қарыздары бар. Ол қарыздардың пайда болуы осы мәміс тарапынан ақшаның азырақ түсуіне байланысты. Қаржыландырудың аздығы тек қана бұл министрлікке немесе қалаға, қала кімдігіне оған байланысты емес, сол мәміске, мәміс қорына ақшаның аз түсуінен. Ол ақшаның аз жиналуынан соған байланысты деп ойлаймын. Денсаулық сақтау министрлігі мәміс арқылы алынатын медициналық қызмет тарифін қайта қарады. Енді мойын, кеуде, сүйек буын жүйесі және өзге де ағзалардың компьютерлік томографиясы 9600 теңгеден 7900 теңгеге дейін арзандайды. Контрастілеуді қажет ететін компьютерлік томография құны да 5000-ға төмендеген. Жаңа тарифтер 1 қыркүйектен бастап бекітіледі.